Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы тәжірибелік зерттеу нәтижелерін өңдеу. Тақырыптың негізгі сұрақтары: бірінші, эмпирикалық формулаларды іріктеу әдістері; екінші, теориялық шешімдердің сай келу бағасы. Эмпирикалық формуланы таңдау әдістері: y1, y2, yn функциясының әр мәніне x1, x2, xn аргументінің анықталған мәні сәйкес келгенде, статикалық қатардың екі мәндері эксперименталдық зерттеу үрдісінде алынады. Эксперименталдық мәннің негізінде функцияның алгебралық көрінісін аламыз. Y-тен болады f от x. Олар эмпирикалық формула деп аталынады. Бұндай формулалар x1, xn аргументінің өлшенген мәні арқылы таңдалынады және олар жоғары бағалылығына қарағанда эксперимент қорытындысымен сәйкес келеді. Көп жағдайда эмпирикалық формулаларды таңдау керек болады. Егер аналитикалық көрінісі қиын болған жағдайда, үлкен есептеулерді қажет етеді. Электронды есептеуіш машиналары үшін бағдарламаларды құру немесе аналитикалық көрініске ие емес, онда қысқартылған жобалы эмпирикалық формуланы қолдану тиімді. Эмпирикалық формулалар аргументтің өзгерісі мәнінде эксперименталдық мәнмен дәл сәйкес келу керек және олар мүмкіндігінше қарапайым болуы керек. Сол жағдайда эмпирикалық формулалар аналитикалық формуланың жобалы көрінісі болып табылады. Эмпирикалық формуланы таңдау үрдісі екі сатыдан тұрады. Бірінші саты – өлшеудің мәндері тікбұрышты координата торына апарылады. Одан эксперименталдық нүктелер тегіс қисыққа қосылады және формуланың түрі бағдарлап таңдалынады. Екінші саты – формуланың көрсеткіштері шығарылады. Олар қабылданған формулаға жақсы жағынан сәйкес келеді. Эмпирикалық формуланы таңдауда ең қарапайым түрінен басталады. Мысалы, көп көріністі өлшеу қорытындылары және эмпирикалық теңдіктің қарапайым түрі y-тен болады a плюс b x. Мұнда a, b қарапайым коэффициенттер. Сондықтан графикалық материалдарды талдауда сызықты функцияны қолдануға ұмтылу мүмкіндігін қарау керек. Олар үшін теңестіру әдісі қолданылады. Ол эксперименталдық нүктелер бойынша тұрғызылған сызықты, яғни сызықты функцияны көрсетеді. Регрессиондық талдау. Регрессиондық талдау деп белгісіз факторлар кейде көп жағдайларға бағынатын үрдістер арасының байланысының заңдылығын зерттеуді айтады. Көп жағдайда ауыспалы x және y арасында байланыс болады. Бірақ нақты анықталмаған y-тің бірнеше мәндері x-тің бір мәніне сәйкес келеді. Бұндай жағдайда байланысты регрессионды деп атайды. Бұл жағдайда егер аргументтің әр мәніне y-тің статикалық қатары сәйкес келсе, y-тен f от x функциясы регрессионды болады. Кезекте регрессионды қатынас стохастикалық немесе мүмкіндік байланыспен сипатталынады. Сондықтан y мәнінің арасының регрессионды қатынасы басқару статикалық өлшеуді орындағанда жүзеге асады. Регрессиондық қатынас көп факторлы және бір факторлы болып бөлінеді. Бір факторлы регрессия тік сызықпен, параболамен, гиперболамен, логаритмдік дәрежелі немесе көрсеткіш функциясымен және тағы басқа жұптық қатынаста аналитикалық көрініктің нақты ауысымында болады.
2 faktörlü hiperboloid ben, 2-ci qatarlı paraboloid ben, jazıklık ben analitikalık körnüstün naqtı ausımında boladı. Tıngdalarınızda rahmet, sol bolunuzdur.